Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін мен FIFA 14 тартуды көрсететін боламын. Ол Android телефондардың бәріне арналған. Ойында 2014 жылғы клубтар бар. Тіркеліп, лайк бас, ал біз бастаймыз. Ойын өте қызықты, ал ойынның қалай ойнайтынын келесі бөлімде көрсетемін. Бұл PlayStation сияқты ойын алады. Ойында 2024 жылғы клубтар бар. Тартып достарыңа көрсет, достарың оны тартып алып, бірге ойнауға болады. Макет ате. Ойынды тарту үшін Play Marketке былай жазамыз: FIFA World Legacy, дәл осылай. Сосын осы ойын тартылды. Енді от души ойнай беруге болады. Ал енді тіркеліп кет. Енді осындай қызықты видеолар шығарып тұрамын.